Сәлем, балалар! Жаңа жылға дайындық қалай? Аяз атаға тақпақ жаттадыңыздар ма? Онда кеттік, тақпақ жаттаймыз. Ақ таяғын таянып, таңмен бірге оянып, Аяз ата келіп тұр. Ақ күпіге оранып. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Қайталаймыз, балалар. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Сәлем, балалар! Жаңа жылға дайындық қалай? Аяз атаға тақпақ жаттадыңыздар ма? Онда кеттік, тақпақ жаттаймыз. Ақ таяғын таянып, таңмен бірге оянып, Аяз ата келіп тұр. Ақ күпіге оранып. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Қайталаймыз, балалар. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Сәлем, балалар! Жаңа жылға дайындық қалай? Аяз атаға тақпақ жаттадыңыздар ма? Онда кеттік, тақпақ жаттаймыз. Ақ таяғын таянып, таңмен бірге оянып, Аяз ата келіп тұр. Ақ күпіге оранып. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Қайталаймыз, балалар. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Сәлем, балалар! Жаңа жылға дайындық қалай? Аяз атаға тақпақ жаттадыңыздар ма? Онда кеттік, тақпақ жаттаймыз. Ақ таяғын таянып, таңмен бірге оянып, Аяз ата келіп тұр. Ақ күпіге оранып. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Қайталаймыз, балалар. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Сәлем, балалар! Жаңа жылға дайындық қалай? Аяз атаға тақпақ жаттадыңыздар ма? Онда кеттік, тақпақ жаттаймыз. Ақ таяғын таянып, таңмен бірге оянып, Аяз ата келіп тұр. Ақ күпіге оранып. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Қайталаймыз, балалар. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Сәлем, балалар! Жаңа жылға дайындық қалай? Аяз атаға тақпақ жаттадыңыздар ма? Онда кеттік, тақпақ жаттаймыз. Ақ таяғын таянып, таңмен бірге оянып, Аяз ата келіп тұр. Ақ күпіге оранып. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Қайталаймыз, балалар. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Сәлем, балалар! Жаңа жылға дайындық қалай? Аяз атаға тақпақ жаттадыңыздар ма? Онда кеттік, тақпақ жаттаймыз. Ақ таяғын таянып, таңмен бірге оянып, Аяз ата келіп тұр. Ақ күпіге оранып. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық. Қайталаймыз, балалар. Ал, балалар, тұрмайық, би билейік, ойнайық. Аяз ата қуансын, дөңгеленіп зырлайық.